Саламатсыздар ма, құрметті достар, Санива компаниясының бизнес серіктестері! Бүгінгі біздің көңілді күйімізбен сіздермен бөліскіміз келеді. Адам өмірге келгенде адам мақсатын айқындау керек екен. Бұл өмір, оның басы бар, бітетін де жолдың шеті болады. Әр кезде де бастаған ісіңді ақырына дейін апарып, сол жолдан таймасаң, Алла Тағала өзі бәрі кереметін, бәрі өмірдегі мақсатына жететін, арман мақсатыңды орындауға дайын. Сондықтан сіздерге айтатын: әрқашанда өмірде тек қана мақсат қоюды үйреніңіздер. Мақсат сіздерді өмірде бақытты болуға жетелейді. Саламатсыздар ма! Өте қуаныштымын сіздерді көріп тұрғаныма. Саниева компаниясымыз, Саниева компаниясы ашылған мақсатымыз: біз әрбір адам баласы отбасына денсаулық, бақыт, байлық жеткізу үшін, арман мақсатты ояту үшін, сондай мақсатпен ашылған компаниямыз. Біздің тұтынушыларымыз өте көп, өте қуаныштымыз. Саниева компаниясы ашылған мақсатымыз: біздің әрбір адам баласының отбасына денсаулық пен мақсатына жету үшін ашылған компания. Бұл жерде өзіміздің Қазақстан табиғи өнімімізді ұсыну арқылы, адамдардың денсаулығын жақсарту арқылы әл ауқатын көтеріп көтеруге мүмкіндік беріледі. Біздің компания ашылып, жұмыс істеп жатқанымызға 2 жыл болды. Қазір бүкіл Қазақстанның облысында өзіміз тұтынушыларымыз бар, бизнес серіктестеріміз бар. Компания бір орында тұрған жоқпыз, өсіп жатырмыз. Командамыз өте керемет, ақ жүректі, өзіне мақсат қоя білетін, арманға жететін компанияның бизнес серіктестері өте көп. Сол үшін біз компания ашылғанымызға ешқашан өкінбейміз, өкініш жоқ бізде. Мақсатымыз біздің арман қала салу, мақсатымыз біздің бүкіл шетелге жеткізу осы өнімді, осы компанияны. Сондай мақсат қою арқылы біз қазір, шүкір Аллаға, өсіп келе жатырмыз. Сіздерді шақырамыз, белсенді болыңыздар.